Қытайда өткен 19-шы жазғы Азия ойындарында қатысушылар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Осыдан 9 жыл бұрын Оңтүстік Кореяда болған Азиадада 9,5 мың спортшы бақ сынаған. 2018 жылғы Индонезиядағы додаға 11 мыңнан аса атлет қатысты. Ал биылғы жарысқа 45 елден 15 мыңдай спортшы қатысады. 4 жыл сайын болатын бәсеке спорттың 40 түрінен өтеді. Қазақстандық 500-ден аса спортшы ел намысын қорғайды. Азияда 23-ші қыркүйек пен 8-ші қазан аралығында Қытайдың Нинбо, Ханчжоу, Вэньчжоу, Туньлу, Чуньян және Синьхуа қалаларында өтеді.